сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар әсел кішкентайынан тағдыр тауқыметін көріп өскен қыз бес жасында ата анасы көлік апатына ұшырап көз жұмған соң өмірі әкесінің інісінің үйінде өтті туған баласы болмаған соң аясын ба жап жас әселді қара жұмысқа салып барлық тірлікті мойнына артып қойған еді отағасы үйде болған кезде ғана Нәзерге өтірік күліп жаны ашыған кейіп танытатын ағасы еділ жұмыста болған күні әселдің тіпті бір минут болса да демалуға мұршасы жоқ себебі барлық тірлік осы кішкентай қыздың мойнында Нәзерке жеңгесі әселге тапсырма беріп қойып өзі көршілерін аралап өсегін айтып жүретін еділ жұмыстан келетін уақыт аяғында ғана үйге оралып бар тірлікті өзі тындырғандай ақлап үхілеп отырады әсел тіпті жеңгесі нәзеркемен бір стол басында тамақ жеуге де сескенетін себебі күндіз арам тамақ көп жейсің сен деп түртіп қалатыны да бар еді не алып жесе де екі көзі нәзеркеде болатын кешке ел аяғы басылғанда жастығының астынан әкесі мен анасының суретін алып қарап қыстығып жылап алатын даусын нәзерке естісе оңдырмайтынын сезіп дауыс шығарып жылауға зар еді көзі ісіп тұрса да ешкімге білдірместен таңғастан, нәр татпастан сабағына кететін Таңғасты отырып алып нәзерге қос қызымен ішіп отырады Ала селге отыр үш деп те ешқайсысы айтпайды да іші құрылдап, бұралып тұрса да үн қатпастан мектепке ерте болса да барып алатын әселдің жай кейін іштей сезетін мектептің еден жуы апайы таңғы шайға шақырып екеуі сабақ басталғанша ұзақ әңгімелесетін әселдің балалық шағы назерке жеңгесінің көз қарауында өтті отырса опақ тұрса сопақ кері болды өзінен кіші болса да сіңілдері айзата мен гүлзада да аналары ұқсап әселге бұйыра сөйлейтін өздерінің қолдарынан түк келмесе де ақыл айтып әселге жөн көрсетуден алдына жан салмайтын еді тіпті іш киімдерін де әселге жудыратын анасы солай үйреткен бірақ әсел барлығын үнсіз тірлікті айтқызбай істей беретін еді мылқау адамша ләм деп аузын ашпайтын әсел осы үйдің күңі десе артық емес арада он жыл уақыт өтті әсел мектепті алтын белгіге бітіріп республикалық олимпиадада жүлделі орын алған үшін мемлекеттік гранты иегері атанды бірақ назерке қалаға барып жүрмекшісің ғой әр еркекке көз салып тамағыңды жататын орныңды кім төлейді өзіміз күнімізді әрең көріп отырғанда деп жібермеді ал ата анасы жоқ жетім болған үшін мемлекеттен төленетін жәрдемақысын да нәзерке алып қойды ол жәрдемақыға бір нәске алып берген емес өзінің екі қызын қуыршақтай қылып киіндіріп қоятын әселге сол екі қызынан қалған киімдерін кигізетін әселдің оқуға бармайтынын естіп мектеп директоры нәзеркені бірнеше мәрте шақырып сөйлесіп еді онысынан тік шықпады ал еділдің нәзеркеге аузын ашуға дәті бармас осылай әсел ауылда сол баяғы нәзеркенің күңі болып қала берді түні бойы жылап шығатын он бір жыл оқып арман қуып қалаға барып жаңа өмір бастаймын деген арманы бірақ күнде күл талқан болып шықты көп ойланып үйден қашып кетуге бел буды кетсе мені таппайды арманымды іске асырамын өз күнімді өзім көремін қайтып келмеймін деп шешім шығарды таң атты қаланы көрмеген әсел таңырқап жан жағына қарап біраз отырды Золдаған көліктер мен автобустардың гуілдеген даусы. жанталасып бір бірінен асығып жүгіріп жүрген адамдар тіпті иттерін жетектеген орыстың кемпір шалдары бұндай уақытта ауылда әселден басқалардың бәрі шырт ұйқыда жататын тек әсел ғана сиырды өріске жіберіп таңғы ас дайындайтын ұйқысынан тұрған нәзерке керіліп созылып күндегі әдетінше жаздық ас үйге бет алды осы уақытта әселдің таңға асты дайын тұрушы еді деп сыртқа шығып еді сиырдың мөңіреген даусын естіп немене мына қу жетім әлі тұрмаған ба деп әселдің бөлмесінің есігін ашып еді ешкім жоқ екен жаздық ас үйге кіріп іздеп еді тып бұл жерде де жоқ екен әсел әселде деп еді жауап болмады үйге жүгіріп кіріп еділді оятты тұр тұр әсел жоқ ұйқылы ояу түк түсінбеген жоғы есті қайда кетер дейсің деп әр қарап жатып қалды жүгіріп назерке әселдің бөлмесіне кіріп киімдері тұрған сөрені тексере бастады барлық киімі орнында тек құжаттары жоқ екенін көріп қалды да қайтадан еділге барып айттым саған қашып кетті жетімді асырап абырой таппапыз деген осы шығар рахметі жоқ ана қыздың бізді масқаралап енді ел дейді деп зарлап жатты бір сөзін естіп бір сөзін естімеген еділ қайда кетер дейсің сен де зарлай бермей таң атпастан деп орыннан тұрды құжаттары жоқ алып кетіпті дегенде ғана еділдің ұйқысы шайдай ашылды ойланып қайтып келер барар жері жоқ қой еділ үнсіз отыра қалды сағат біраз уақытқа таяп қалған орындықта отыра отыра әселдің жамбасы ауырып қарны ашты бір нәрсе сатып алып жейтін соқыр тиыны жоқ ойланып отырды да өзі ұтып алған яғни грантқа түскен оқу орнын іздеуге шықты әркімнен бір сұрап жүріп жаяулатып таптау әйтеуір барлық құжатын өткізіп енді кеш қарайып келе жатыр қайда барам деп ойланып тұрып қалды бір кезде көшенің арғы бетіндегі асхананы көріп жақындап сыртында ыдыс жуушы керек деген жазуды оқып қуанып кетті ішке кіріп сұрастырып еді иесі бір тақылдап қалған жастау келіншек екен әселдің бір әңгімесін тыңдап жұмыс қалды да және осы жерге түнеуді де рұқсат берді әселдің бастығы өте қаталдау болып шықты оның да бір себебі бар еді бастығы басылы болғанына қанша жыл болса да құрсақ көтер алмаған екен соңында әсері болар ашуланшақ бірақ әселдің жылы жұмсақ мінезінің арқасында екеуі жақсы тіл табысып кетті ал жолдасы бола келсе кешке алып кетуге келіп тұратын арада бала болмаған соң араларында әселге суықтау көрінді ал күйеуі келсе әселден көзін алмай қадалып отыратынды шығарды әсел болса қысылып ас үйден жұмысы бітсе де шықпауға тырысатын әселді қалаға жеткізіп салған жігіт дидар бір көргенен ғашық болғанға ұқсайды әселді тастап кеткен орынға бірнеше рет барып іздеп көрді шамасы осы маңда тұрады ау түсіп қалғанына қарағанда кездестіріп қалармын деп үміттеніп жүрді түскі ас кезі. бір таяшы қыз жұмысқа шықпай қалды әсел сол күні қыздың орнына даяшылыққа шықты тапсырыс алуға столға жақындаған сол еді бір таныс бейне көзіне түсті иә иә сол өзін қалаға жеткізіп салған дидар еді әселді көре салып көзі балдай бұлбұл жайнап кетті әттең атын білмейді тамағын ішіп болып ақысын төлер кезде мені таныдың ба деді иә yeah, есіміңізді өткен жолы сұрамаппын ғой сізге көп рахмет деп әсел қызарып кетті осы жерде жұмыс жасайсыз ба иә жақсы онда кездескенше кешке келермін жолығайық деп сыртқа шығып кетті жерден жеті қоян тапқандай дидардың қуанышы қойнына сыймай кешті әрең батырды жұмыста да істейтін жұмысы болды бірақ бар ойы әселде еді кеш батты асхана қасына келіп әселді күтіп отырды барлығы үйлеріне тарқаған соң әсел сыртқа шықты дидар екеуі ұзақ әңгімелесті барлық басынан өткенді айтып жылап та алды осылай дидар екеуі кездесе бастады бірақ әселдің сол асхананың ішінде қонып жүргені дидардың жүрегіне батып пәтерге шығуын өтініп еді әсел көнбеді себебі жатақхана алғанша шыдаймын ақша керек деп дидарды көндірді дидар түнін осы асхана маңында машинасында түнеп өткізуді әдетке айналдырды себебі асхана иесінің әселге деген көзқарасын байқап қалғаны бар еді дидар бүгін жұмыстан кеш шығамын деп қоңырау шалды әсел болса ренжіңкіреп ту қасымдағы қыз да кетіп бара жатыр еді әпкесінікіне бір өзім қаламын ба деп сөйлесіп жатқанын асхана иесі мәлік естіп қалды кеш батты асхананы жуып шайып барлығы үйлеріне қайтты әсел есікті іліп алып демалайын деп жатып қалды біраз уақыт жатып қараңғы түсіп еді есікті біреу қаққандай болды дидар екен деп жүгіріп шығып кім деп еді. мен ғой мәлік бір заттарды алу керек еді деп есікті аш тез деді ойында жаман ой жоқ есікті ашты мәлік кірді де бірден ас үй жаққа бет алды есіктің қасында тұрған әселдің қасына келді де былай тұршы деп машинасына бір заттар алып шығып салды қайтып кірді де есікті ішінен бекітіп алып әселдің көзі шарасынан шығып кетті не істеп жатырсыз бүгін сен менікісің тыныштал бәрі жақсы болады деп әселді құшақтай бастады осы кезде әселдің телефоны шырылдаса қараса дидар екен ақырын тұтқаны көтерді де білдірместен телефонын ұстап тұрды не істеп жатырсыз деген айғайлаған дауысты естіп дидар атып тұрып әселге көмек қажетін түсініп жүгірді қанша алысса да ер адамға шамасы келсін бе теуіп тістелей айғайлығаннан түк шығар емес ол кезде есікті қағып дидар да жетті есікті тартып көріп айғайлап еді бұнысынан түк шықпады терезені сындырып ішке кірді мәлік өзі шешініп үлгерген еді енді әселге қарай ұмтылып жатыр екен дидар ашуланып артынан барып қолына түскен затымен басын ұрып қалды қолына түскен заты орындық еді мәліктің басы жарылып қансырап жерге құлады әсел жылап жатып атып тұрып дидарға қарай ұмтылды дидарды құшақтап жылап қорқанынан қол аяғы қалтырап тұр еді дидар өзі мәліктен шыққан қанды көріп қорқып кетті не істерін білмей әселді алып жүгіріп сыртқа шығып машинаға отырып кетіп қалды жолда әсел дірілдеп жылап келе жатыр дидар болса өз қайда келе жатқанын білмей машинаны барлық жылдамдықпен жүргізіп келе жатты ұзап кеткен соң тоқтап есін жиды да өзі телефонын алып жедел жәрдемге телефон шалып мәлікке жіберді екеуі машинада түнеді таң атқан соң әселді жалдамалы пәтерге апарып тастап өзі жұмысқа кетті кеш қарайып дидар әселге келгені сол еді артынша тәртіп сақшылары келіп дидарды алып кетті мәлік тірі тек жағдай ауыр екен әсел делеу дидардың ата анасына хабар берді қанша тырысса да дидарды уақытша қамау изоляторына қамады сотқа дейін босатылмайды деп үзілді кесілді жауап қатты дидардың анасы әселді қарғап сілеп айғайлап қолып шықты әсел жылап сыртқа шығып кетті қалаға келіп өмірін жақсартамын ба деп еді өзінің де дидардың да өмірін ойрандадым ау деп өзін өзі жазғырды барар жері жоқ вокзалға келіп қонып жүрді осылайша сабағы да басталып жатаханадан орын алды ал дидарды болса 5 жылға бас бостандығынан айырды мәлік аман есен ауруханадан шықты бар ақшасын құйып жүріп дидарды темір торға тоғытты әсел бір ай өткен соң қатты құсып басайын алып, сабақ үстінде құлап қалды жедел жәрдем келіп алып кетіп тексерістен өткізіп еді, аяғы ауыр екенін айтты бұл сөзді естіп не қуанарын не жыларын білмеді қуанышымен бөлісетін сүйіктісі де жоқ ал баладан құтылуды ойламады да өзі жетім өскен соң қалай да болса дидар босап шыққанша шабағам деп шешім қабылдады түске дейін сабақта сабақтан соң бір мекеменің полын жуып ақшасын және өзі жақсы оқыған үшін алатын шәкірт ақысын да жинап жүрді аман есен сәбилі болса ақшадан қысылып қалмайын деп қамдана бастады арада тоғыз ай өтіп аман есен қыз баласын дүниеге әкелді осы аралықта дидарға хат жазып өзінің әке болатынын хабарлаған болатын, болатын. перзентханадан жалдаған пәтеріне шықты жазғы демалыста босанғаныда өзіне пайдалы болды көршісінің баласын қасына қосып алып қарап отырды көп айланып әсел бір күні дидардың ата анасына немерелерін көрсетуді жөн көріп іздеп келді есікті ашқан әкесі қолындағы баланы көріп бірден түсінді ішке кіруін өтініп еді ар жағындағы дауысты есіп анасы шығып мына қожетім не неғып жүр салдыақы не не керек саған бұл дидардың қызы деп бастап жатқан еді көзіңді құрт баламыздан айырғаның жетер бар ойынгенді енді осы үй жоқ дидардың деп алдама әкесінің кім екенін өзің білмейтін шығарсың деп есікті ашып сұқ кетуді меңзеді әсел үндеместен жылап қызын құшақтап шығып кетті әкесі болса мейірленіп қанша жылансаған қызымыз отбасымызға келді ғой деп бір іскегісі келіп еді амал қанша әселді өмірі оқумен баламен арпалысып өтіп жатты көзде-сөзде салған жігіттердің қарасы көбеді, еді бірақ әселдің жүрегінің түбінде тек дидарға орын бар еді қызын жетектеп жүріп оқуында тастамады бір күні әсел қызын саябаққа қалдыртып жаяулатып таза мен кешкісін үйге қайтар жолдан кенеттен жүзекшелер тұрақтайтын көше бойында көзі сіңілісі айзаданы шалып қалды бауыр ғой жамандық ойласын ба жүгіріп барып айзада деді әселге бұрылып қарап тұрды да өтірік танымағандай ары бұрылып тұра берді жақындап барып артынан тұрып сізге кім керек мен айзада емеспін деп қашқалақтап әрі қарай кетіп қалды түк түсінбеген әсел артқа шегініп кетуге бел буғанда өз көзіне өзі сенбеді ар жағында бір жігітпен құшақтасып қысқа белдемшесі бар гүлзада келе жатыр бұндай сұмдықты қызына көрсетпеу үшін ақырын кетіп қалды үйге келіп түнмен ұйықтай алмай шықты күндіз көрген екі сіңлісінің жүрісі жанына батты таң азанмен тұрып қызын көрші апаға табыстап ауылға қарай жол тартты бар ойы назерке мен еділге екі қыздарының жүрісі жайлы айтқысы келді ауылға келіп үйге кіріп еді үй іші тып тыныш нәзерке бір өзі отыр екен әселді көріп жылай бастады түкке түсінбеген әсел нәзеркенің көз жасын көріп еріксіз жылай бастады ағасы еділ өмірден өтіп кеткен екен нәзерке жалғыз қалыпты екі қызды қалаға кетіп анасымен хабар алысуды қойыпты барлық әңгімесін естіген әселдің нәзеркенің көрсеткен қорлығын ұмытып өзімен қалаға алып кетуді ұйғарды өзін алып кететінін есіп назерке бірден киімдерін жинастырып әселмен қалаға аттанды қалаға келген соң әсел сабақта болғанда қызына қарап қалатын қолғабысы болды бірақ назеркенің арамдығы қалсын ба қалаға келуінің де өз себептері болған екі қызын тауып әселді жұмсап қойып бұрынғы өміріне аяқ басу арманы еді аңқау жүрегі жұмсақ әсел назеркенің арам ойлары барын сезбеді барынша көмек қолын созып сіңілдерін жөнге саламын деп тырысып бақты ендігі бар ойы екі сіңілісін тауып аналарымен қауыштырып түзу жолға салу еді әсел сіңілдерін тауып анасымен кезеттіргісі келіп еді олар бас тартты барлық жайтқа әселді кінәлайды әсел үйден кеткен соң барлық тірлік екеуінің мойнында қалған әкелері төсек тартып қалғанда да қарайлайтын адам болмай назерке екі қыздың мойнына артқан сол тірлікке шыдамай екі қыз бірігіп алып үйден қашып жеңіл ақша табудың жолында жүр екен назерке күнделікті әселдің қызын қарап тамағын жасап сеніміне әбден кірді көздегені әселді жылатып кету еді еділдің өмірден озғаны екі қызының жеңіл жүріске түскеніне әселді кінәлайды әселдің жинаған азын ақшасының барын біліп сол ақшаны алып кетіп әселді далада қалдыру мақсаты еді әсел сырттай бөлімге ауысып өз мамандығы бойынша үлкен бір мекемеге жұмысқа тұрды айлық табысы да жақсы еді айлығын үнемдеп біраз ақша жинап үлгерген банкке барып сөйлесіп жинаған ақшасын алғашқы жарына қылып қалғанын бөліп төлеп үй алатын болып сөз байласып келді екі күннен кейін кездесіп келісім шартқа отыратын болып еді банкке жинаған асын ақшасын үйге алып келіп қуанышында шек жоқ болып санап үйде анасы нәзерке бар деп сеніп тапсырып жұмысқа кетті кешқұрым жұмысынан шығып бала бақшаға барып қызын алып үйге келіп есіктің қоңырауын басып еді ешкім ашпады ақырын есікті итеріп көріп еді ашықтыр. нәзерке есікті жабуды ұмытқанау шамасы деп ішке кіріп еді тірі жан жоқ үйге ұқсап тұрды айғайлап нәзеркені шақырып еді үн жоқ жатын бөлме мен әжетхананы ешкім жоқ жатын бөлмеге кіріп киімін ауыстырайын деп жатып шкафтың ашық шашық жатқаны көзіне бірден түсті жүрегі аузына тығылып жамандықты сезіп ақшасын ақтарып еті соқыр тиын қалмаған осы кезде назеркенің алып кеткенін түсініп отыра қалып айғайға басып жылады қолдан келер не шара жақсылығы өзіне жамандық болып қайтқанын кім білсін үй деген арманының күл талқаны шығып аспанға ұшып кеткендей күй кешті бұл өмірге талпынысын артынан баласы бауыр етін құшақтап тағы да қалды елдің еңбек терімен тапқан табысы миллиондар болмаса да нәзерге алып кеткен кезде қатты жанына батты бірақ басқа амал бар ма шағымдануға дәті бармады әкімдікке барып жалғыз басты ана жетім екен жайлы құжаттарын жинап үйге кезекке тұрды демалыс күні қызын ертіп алып саябаққа барып демалуды ұйғарды қызы екеуі саябақта қыдырып көңілді болып келе жатыр еді алдынан дидардың ата анасын көрді бірақ көре салып кері бұрылып кете берді осы тұста дидардың анасы өсіп қалған өз немересін көріп дидардың бала кезіне қайта оралғандай күй сезді себебі аялы әкесінің аузынан түсіп қалғандай еді қу кеуде жіберсін бе барып немересін құшақтап иіскегісі келеді ақ амал әсел дидардың ата анасымен әр кездескен сайын өзі кінәлі сезінетін анасының салдақы жүзекше деген сөзі шыңылдап құлағынан кетпейтін енді ол отбасында қызымыз екеумізге орын жоқ деген ой мазалайтын күнделікті әдетінше аяланы жетектеп алып бала бақшаға кетіп бара жатқан жолда үлкен кептеліс қара құрым адамдар жүр екен ақырын шетте тұрған бір кісіден не болған сұрастырды Үлкенде бір әйелді машина қаққан деді бұндай сұмдықты қызы көрмесін деп аяқ алысын тездетіп кетіп қалды дәл сол машина дөңгелегі астында түсіп өлім құшағында нәзерке жатқанын сезбеді де түн ішінде барлық ақшасы таусылған назерке әселдің үйін паналауға келе жатқан болса керек өзімен бірге бірде бір құжаты жоқ нәзеркенің апта бойы ешкім іздемеген соң үйсіздер қатарына қосып жер қойнауына тапсырылды анасын іздейтін қыздардың түрі анау жеңіл ақшаның жетегінде кеткен араға екі жыл салып әсел көптен күткен баспанасына қол жеткізді сол кезде аяла қатты сұрқастанып қалды барлық тексеруден өтіп қызының жаман ауруға душар болғанын біліп әсел өмірден бас кешті ота жасау үшін қырвар қаражат керек болды оны қайдан табамын деп көп ойланып дидардың ата анасына алақан жайып баруды жөн көрді жүрек құрқыр қаламаса да бауыр баласы үшін барлығына көніге тура келді тек отаға қаражат берсе болғаны дидардың үйіне келіп есігін қағып еді есікті анасы ашты әселді көріп түрі бұзылып кетті де есікті қайта жауып жатыр тыңдаңызшы көмек қажет құлыңыз болайын деп тізерлеп отырып аяғына жалына бастады бірақ ешқандай сөзін тыңдағысы келмей итеріп есікті жауып алды есік сыртында жылап ұзақ отырды қайта ашып көмек қолын созар деген үміті басым болды дидар түрмеден шықты әселді көрген бойда жүрек құрғыр бой берер емес дүрсілдеп кеудесінен шығып кетердей қол аяғы дірілдеп жүгіріп барып құшағында қысап ұзақ тұрғысы келді әттең ол күндер енді жоқ қой деп ақырын сыртынан бақылап бір ағаштың саясына тығылды дидарды байқамаған әсел асығыз кешкі жұмысына кетіп бара жатыр еді дидар үйіне келіп көңіл күй жоқ тамақ ішуге тәбеті жоқ тартпады бөлмесіне кіріп алып үш жыл бұрынғы әсел екеуі түскен суретті алып ұзақ қарап отырды да екі бөліп қиып қалтасының оттығын алып әселдің бейнесі бар жақ бетін жағып жіберді жүрегіндегі махаббаттың жарасын өшірудегі алғашқы қадамы еді күнде тұрып алып сол баяқ жерге барып әселді бақылауды тоқтатпады бір күні қайда барар екен деп артынан аңдып ауруханаға кіргенін көріп қалды осы ауруханада істеп жүрген шығар деп топшалап үйіне қайтты кешқұрым әдетінше тағы сол жаққа қарай дидар келіп әдеттегі орнына отырды әсел тықылдатып келе жатып келесі дидарға жақын орындыққа барып отырып көз жасын тоқтата алмай жылап ұзақ отырды дидар әселдің бұндай жағдайын көріп жүрегі ауырды тұрып барып сұрауға бел буып орнынан тұрып еді әсел тұрып жүріп кетті ол да әселдің артынан еріп келе жатып өзі қалай әсел деп айқайлағанын байқамай қалды таныс дауыс әселдің құлағынан бірден елең еткізді артынан бұрылып қарап тұрды да қатқан қасықтай тұрып қалды көзінен жасы тамшылап сөйлеуге тілі байланып қалғандай дидар жүгіріп келіп құшағына қалай қысып алғанын сезбей қалды әсел де өзі қиын жағдайда жүргенде керегі осы еді қиналғанда қасынан табылатын қолдау көрсететін азаматы келгені әселді шексіз бақытқа бөлегендей біраз уақыттан кейін дидардың ойында анасының тұрмысқа шықты дегені есіне түсіп әселді босатып артқа қарай қадам басты түк түсінбеген әсел енді дидарды жібергісі келмей не болып қалды неге хабар бермегенсің деп санаулы сұрақтың алдын алды бірде бір сұрағына жауап ала алмады дидар болса ал сен неге мені күтпестен тұрмысқа шықтың деген сұрағы есінен тандырып жаздады не деп кеттің қайдағы тұрмыз сен аяла екеуміздің қалай күткенімізді білесің ғой аяла менің қызымның есімі аяла ма ол қайда деп таңырқап қалды әселдің өзінен бар шындықты естіп дидар таң қалды қанша уақыттан бері ата анасы алдағаны баласы мен сүйіктісінің бастан өткендерін естіп қатты қиналды неге мұнша қатал болған маған адам баласына жақсылық жасауды үйреткен өздері еді ғой деген ойлар жегідей жеді ауруханаға келіп аяланың төсек тартып жатқанын көріп көзіне еріксіз жас келді аяла көзін ашып қарап бейтаныс жанның кім екенін анасынан сұрады осы уақытқа дейін әкең алыста жұмыста деп алдап келген еді аяла қарашы әкең келді сені ауырып қалды деп естіп бір сәтке келді әкем деді де есін жоғалтты әсел қорқып айғайлап жылап аяланы жұлқылай бастады дидар сыртқа жүгіріп дәрігерді іздеді қызыңызға күтім керек және отаға ақша таптыңыз ба басын шайқап үнсіз әсел жылап тұрды ақшасы несі сонда сен осы уақытқа дейін ақша қызымыз осындай халде жатты ма деп дидар екі қолын басына қойып есінен ауысып кетердей күй кешті бірден телефонын алып анасына хабарласты мен қиын жағдайға тап болдым дәл қазір ақша керек болмаса тағы темір торға тоғытыламын деді баласының бұл сөзінен соң анасы банкке жиған терген қаражатын алуға асықты бар ақшаны дидарға беріп тағы нендей пәлеге ұшырадың балам деп жылаған анасының сөзіне құлақ ілместен бірден ауруханаға қарай қанатсыз ұшты араға ай салып отасы сәтті өтіп аяланың беті бері қарай бастады дидар қызының ауруханадан шығу сәтін күтіп жүрді ауруханадан шыққан күні дидар барлық кейім кешегін жинап әсел мен аяланың қасына кетіп қалды менің қайда жүргенімді көргіңіз келсе деп мекен жай жазылған бір бет қағазды тастап шығып кетті енді дидар жатпай еңбек қылып әселді бақытты қылудың амалына кірісті жұмыс табу қиынға соқты істі болғаны үшін мекемелер жұмысқа қабылдаудан бас тартты жұмыссыз әселдің мойнына масыл болдымау деп құрылыс алаңына жұмысқа шықты қанша жыл күткен уақытының қызығына тоялар емес аяла бала балабақшада екеуі жұмыста кешке бір бірмен қауышып аяланың былдырлаған сөзіне сүйсініп отырады әсел болса қалай болса да анасы ғой деп дидардың үйінен кетіп қалғанына көңілі толмай қойды дидарды қанша көндіріп көргісі ақ келді бірақ онысынан түк шықпады әсел мен дидардың бақытты күндерін дидардың анасының ауруханаға түсті деген хабары бұзып жіберді көп ойланып баласының өздерін тастап кеткені жүрегіне соққы болғандай қан қысымы көтеріліп құлап ауруханаға түскен құлаған сәтте үйінде ешкім болмай қараусыз болып әкесі жұмыстан келгенше қараусыз жатып қалған сол себепті жағдайы ауыр болды дәргерлер есін жиған сәтте өзі жүріп тұру мүмкіндігі болмайды сөйлеуінің өзі мүмкін болмас деген болжам жасады бұл істің бәріне әдеттегідей әсел өзін кінәлі сезінді әкесі жылап дидардың қайтуын анасының кінәлі екенін мойындап жалбарынды ауруханадан шыққан анасын бағып қағатын бір адам қажет болар деп дәрігер топшалағандай анасы мүгедектер арбасына таңылды сөйлеген сөзі де анық емес тілі күрмеленіп түсініксіз еді дидар үшін бәріне дай болған әсел жұмыстан шығып анасын бағып қарауды толықтай өз мойнына алды қанша жамандық жасаса да әсел анасын тамақтандырып суында түсіріп бір уақыт таза ауаға серуендетіп бұндай қамқорлықты көрген анасы іштей әттең әттең деп өкініп қатты өз өзіне ашуланатын әселдің басынан сипап алғысын жаудырғысы келеді бірақ алла шебер қой, ондай мүмкіндіктен айырып тынды анасының арбаға таңылып қалғаны болмаса дидар ең бақытты жандардың біріне айналды қызы сүйікті жары тіптан ата анасы қасында ең басты жақын арада бір емес егіз ұлдың әкесі атанатына күнде күнде жақындап қалыпты қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды алаласыдар. аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік